Жесу өңіріндегі әрі өзендердің барлығы Балқаш көліне құят. Өкінішке орай кейінгі жылдары олардың ағысы баяулап, көлдегі су деңгейі төмендеп кетті. Бұл балық қорының азаюына және айналадағы экологиялық ахуалдың бұзылуына себеп болып отыр. Жағдайды реттеу үшін бұдан 2 жыл бұрын Алматы облысының әкімдігі арнайы қаулы қабылдап, мелиоративтік жаса құрған. Ол әле және Қаратал өзендеріне шөгіп қалған құмдарды жағаға шығарып, судың ағысын жылдамдатады. Қамыс басып кеткен тоғайларды тазартады. Биыл бұндай жұмыстарға облыс бюджетінен 80 миллион теңге бөлініп отыр. Келесі жылы бұдан 2 есе көп қаражат қарастырылмақ. Ысайып келгенде Балқаш көліндегі балықтар мен маңайдағы өсімдіктер әлеміне ыңғайлы жағдай туғызу кезек күттірмейтін шара, дейді мамандар. Бастаған жұмыстың екінші этапы осы бойынша біз енді 6,5 километрге созылған Қаратал өзенінің екінші арнасын бүгін Балқашқа алып бара жатырмыз. Бүгінгі таңда шаруаның енді көбі жасалынды. Қазіргі енді біздің жобамыз бойынша осы алдымыздағы қараша айының басында бұл жұмыс аяғымен бітеді.